Акшта конфедераттар ескерткіші төңірегіндегі дау қайта өршет. Вирджиния штатында басталған бүлік енді көрші солтүстік Каролинада белең алған. Мұндағы ахуал шайлы тілшіміз Жұлдыз Атагелдиева тарқатсын. Бұл солтүстік Каролинада орналасқан Дарым қаласы. Жұрт әкімшілік ғимарат алдында 4,5 метр биіктікте орнатылған конфедерация сарбазының қола ескерткішін ғиратты. Жергілікті тұрғындар осылайша нәсілшілдікке қарсы наразылық білдірмек болғандарын айтады. Негізі конфедераттар ескерткіші төңірегіндегі даудың кесірінен Ақыштың шығысында өткен аптадан бері жағдай тыныш болмай тұр. Соған байланысты Шарлотсвиль қаласында төтенше жағдайда жарияланды. Мұндағы ахуал биліктің шахар саябағындағы конфедерация генералы Роберт Лидің ескерткішін алып тастау туралы шешімінен кейін ушыққан. Себебі кейбір тұрғындар өздері мақтан тұтатын тұлғаға қойылған белгінің орнында қалғанын қалайды. Ал оны құлатуға бекінгендердің айтуынша ескерткіш құлдық дәуірді еске салады. Осылайша пікірі екіге бөлінген жұрт бір-біріне жұдырғала жүгірді. Тәртіпсіздіктер кезінде қаза тапқандар бар. Жараланғандар да аз емес. Ақыш президенті кінәлілер жауапқа тартылатынын айтты. Нәсілшілдік жауыздықтың белгісі. Сол себепті нәсілшілдік негізінде әрекет еткендер қылмыскерлер деп саналады. Біз Ақышта мұндайға жол бермейміз. Өйткені бәріміздің құқығымыз тең. Алайда жұрттың президенттің бұл сөзіне сенгісі жоқ. Олардың айтуынша Дональд Трамп билік басына келген уақыттан бері мигранттар мен өзге дін өкілдеріне қатысты ксенофобиялық көзқарас танытып келеді. Ақ үй басшысының осындай ұстанымдары жағдайдың бүгінгідей ушығуына сеп болды деген жұрт Нью-Йоркте ереуіл ұйымдастырған. Нью-Йорк түрлі ұлт өкілдері мен дін өкілдерін құшақ жая қарсы алған қала. Сондықтан біздің шаһар халқы президенттің нәсілшілдік көзқарастарын қолдамайды. Соңғы оқиғалар қара нәсілділердің құқын қорғаған Мартин Лютер Кинг кезіндегі жағдайды еске салып отыр. Нәсілшілдікке қарсы шыққан қаншама адам неге солақай көзқарастың құрбанына айналуы тиіс? Өте өкінішті жағдай. Негізі ереуілшілер президенттің тек ксенофобиялық көзқарастарын ғана қатаң сынға алып отырған жоқ. Сондай ақ наразылық шараларына Трамп мырзаның солтүстік Кореяға қатысты ұстанымы да түрткі болып отыр. Ашынған жұрттың айтуынша Вашингтон мен Пхеньян арасындағы жағдайдың ушығуынан ең алдымен жергілікті тұрғындар жапа шегеді. Өйткені бұған дейін солтүстік Корея әскерилері Ақышқа тиесілі Гуам аралын зымыранмен атқылаймыз деп сес көрсеткен болатын. Жұлдыз Атагелдиева, Бекболат Тұрмахан, хабар 24.